Сонда бүгін Қасым Жомарт Тоқаев Түркияның сыртқы істер министрі Хакан Фиданды қабылдады. Мемлекет басшысы биыл Түркия Республикасының құрылғанына 100 жыл толатынын атап өтіп, бұл бауырлас мемлекет үшін тарихи белес екенін жеткізді. Қазақ президенті Анадолы елінің біз үшін стратегиялық серіктес екенін де баса айтты. Былтыр екі елдің тауар айналымы 6,3 миллиард долларға жеткен. Бұл көрсеткішті 10 миллиард долларға жеткізу межесі қойылды. Сондай-ақ Түркия Қазақстанның үшін ең ірі 10 инвестор. Бүгінде елімізде құны 2,8 миллиард доллардан асатын 36 жоба жүзеге асып отыр.